Кайрылуу күн достар, каналыма кош келдиңиздер. Бүгүн үй жагдайында өтө дамдуу шаурма дайындайбыз. Видеонун сонуна чейин карап, менен бирге азырлеңиздер. Эң алдымен тауык этин жыкалап турап алабыз. Енді етімізді тұздап, содан соң дамдеуіштерден хмели сунели саламын. Егерде сізде хмели сунели болмаса, қара бұрыш салуға болады. Осын барлығын жақсылап араластырып, 5-10 минутқа қойып қоямыз. Келесі кезекте табамызды қыздырып, осы етімізді салып пісіреміз. Бұл ПП шаурма болғандықтан аз калориялы. Біз су құйып, жақсылап екі жағынан аударып пісіреміз. Етіміз суығанша көкөністерімізді дұрыстап жуып, кесіп турап қоямыз. Ол үшін пекин орам жапырағы, қызанақ керек болады. Егерде қызанақ салғыларыңыз келмесе, қияр саламыз. Рецептің құрамын міндетті түрде описанияға қалдырып кетемін. Бұл диеталық шаурма болғандықтан біз дүкен қаймағын пайдаланамыз. Мендегі қаймақ 15%. Оған сарымсақты күштен өткізіп саламыз. Және тұздап, соусымызды әзірлеп қоямыз. Міне достар, тез арада біздің шаурмамыз дайын болды. Өте дәмді әрі тойымды болып шықты. Егерде осы рецепт ұнап жатса, міндетті түрде каналыма жазылып, пікірлеріңізді қалдырып, лепіздеріңізді аямаңыздар. Ал сіздермен болған айым, қош сау болыңыздар, ас болсын.